Құрметті әріптестер, ата аналар, оқушылар, сіздерді 2021 жыл жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, еңбектеріңіз табысты, шәкірттеріміз озат болуына шын жүректен тілектеспін. Жаңа жыл мерекесі құтты болсын! Қымбатты әріптестер, қадірлі ата аналар және оқушылар, сіздерді алдымыздағы келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға байлық, шәкірттеріміз аман, тыныштық заман болсын! Жаңа жыл құтты болсын! Құрметті Сүйінбай атындағы орта мектебінің ұжымы, құрметті ата аналар және оқушылар, сіздерді келе жатқан 2021 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. 2021 жыл барлық жанұяларыңызға құт береке алып келсін, табысты, берекелі жыл болсын! Қымбатты Сүйінбай орта мектебінің ұжымдары, мұғалімдері, оқушылар және оның ата аналары, сіздерді келе жатқан 2021 жыл жаңа жылыменен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, жұмыстарыңызда табыс, таусылмас талап тілеймін. Құрметті ұстаздар, ата аналар, оқушылар, сіздерді келе жатқан жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға амандық, баянды бақыт тілейміз. Жаңа жыл құтты болсын!